Сәлеметсіңдер ме балалар, 2 сынып қазақ тілі пәні 26 сабақ дауыссыз К мен Г тақырыбы. Балалар, бүгінгі сабақта К, Г әріптерінің жазылу емлесін білеміз, мәтіннің тақырыбы мен ондағы негізгі ойды анықтайтын боламыз. 31 жаттығу бағандағы сөздерді оқы. Жүрек, жүрегі, кірпік, кірпігі, тілек, тілегі, көк, көгі, әйнек, әйнегі, білек, білегі. Сөздерді салыстырып, сөз соңындағы К дыбысы неліктен Г дыбысына өзгергенін айтып көр. Өз қорытындыңды келесі беттегі мәліметпен салыстыр. Балалар, К дыбысына аяқталған сөзден кейін дауысты дыбыс келгендіктен К дыбысы Г-ге айналып кеткен. Ал енді өзіміз жасаған қорытындыны төмендегі мәліметпен салыстырып көрейік. Сөз соңындағы К дыбысынан кейін дауысты дыбыс келсе, ол Г-ге айналады. Мысалы, түлек, түлегі, серік, серігі, тірек, тірегі. Балалар, ережені мұқият тыңдап, есімізде сақтап аламыз. 32 жаттығу мәтінді тыңда. Менің атым Қожа. Көріп отырсыңдар, пәлендей әйдік ат емес. Шынымды айтсам, бұл о баста Қожа емес, Қожа берген екен. Туу куәлігінің өзінде солай деп жазылған. Бірақ бертін келе Қожа берген сөзі қысқартылып, Қожасы ғана қалды. Дегім Қадыров. Бір кесе Қадырұлы деп те жазып жүрдім. Бірақ жұрттың бәрі ов болып жатқан соң, мен де Қадыровқа қайтып келдім. Мәтіннің авторы Бердібек Соқпақбаев. Ал енді балалар, мәтін мазмұны бойынша берілген тапсырмаларды орындайық. Мәтінде кім жайында айтылған? Мәтінде Қожа жайлы айтылған, балалар? Мәтінге ат қой. Мәтінге менің атым Қожа деп ат қойсақ болады. Қарамен жазылған сөздерде қандай дыбыстар өзгеріске ұшыраған деп ойлайсың? Балалар, мәтінде қарамен жазылған сөздер куәлігінің, тегім деген сөздер. Куәлік, тег сөздері К дыбысынан кейін дауысты дыбыс келген соң К дыбысы Г-ге айналып кеткен. 33 жаттығу көмніктенің орнына тиісті сөздерді қойып, сөйлемдерді көшіріп жаз. Менің тегім Ерлан, атым Айсұлтан, туған жерім Алматы, мен 2 сыныпта оқимын. Мінекей балалар, көмніктенің орнына тегіңді, атыңды, туған жеріңді және сыныбыңды жазып, сөйлемдерді қатесіз, көркем көшіріп жазамыз. 34 жаттығу шығармашылық үзіліс. Бос торкөздерге К дыбысынан басталатын сөздерді тауып жаз. Балалар, мұнда берілген бос торкөздерге К дыбысынан басталатын кеме, көркем, керуен, керемет, кішіпейіл деген сияқты К дыбысынан басталатын сөздерді тауып жазуларыңа болады. К дыбысы қандай дыбыс? К дыбысы қатаң дауыссыз дыбыс. К дыбысы сөздің қай жерінде келіп тұр? К дыбысы сөздердің басында келіп тұр. 35 жаттығу бос торкөздерге әріптерді сағаттағы сан ретімен орналастырып оқы. Шыққан мақалды жаз. Балалар, сағат тіліндегі 1 санында Б әріпі тұр, 2-де А әріпі тұр, 3-де Л әріпі, тағы да 2-де А әріпі, демек бала деген сөз шығады. Дәл осындай ретпен сағат тіліндегі әріптерді бос торкөздегі әріптердің орнына жазып шығамыз, сонда бізде бала көңілдің гүлі деген мақал шығады. Шыққан мақалды көркем, қатесіз дәптерімізге жазып аламыз. Мақалдың мағынасын түсіндір дейді. Бала көңілдің гүлі мақалының мағынасы, гүл қалай аулаға көрік беріп, оны әсемдеп, жайнатып тұрса, бала да дәл солай адамның көңілін көтеріп, жүрекке қуаныш сыйлайды. Гүл табиғаттың сәні болса, бала отбасының сәні. Мінекей балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сендерге барлық тапсырмалар түсінікті болды деген ойдамын. Балалар, келесі жаңа сабақты жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңдар. Келесі жаңа сабақта кездескенше сау болыңдар.